Қостанайда мүмкіндігі шектеулі жандар арасындағы «Біз біргеміз» фестивалі қорытындыланды. Өмірін қолөнер, спорт, музыка, біліммен ұштастырған 20 балаға мақтау қағазымен 15 мың теңгелік сертификат табыс етілді. Олардың ұстаздарына сый құрмет көрсетілді. Шара барысында қатысушылар сахнада өз өнерлерін ортаға салды. Біз барша қазақстандықтарда, барша қостанайлықтарға инклюзивтік қоғамның негізгі принциптеріндің өз өмірлеріміздің негізі ретінде қабылдауға шақырамыз. Кез келген адам өсі өмірде еркін өмір сүру қажет. Сол себепті бүгінгі шарамыз осындай балаларға арналады.